Шетел жаңалықтары. Жапония жұртшылығы тағы да шеруге шықты. Осылайша белсенділер Фукусима 1 атом электр станциясындағы радиоактивті судың мұхитқа төгілуіне кезекті рет қарсылық білдірді. Көшеге шыққан жұрттың айтуынша атом электр станциясында жиналып қалған суды мұхитқа ағызып жіберу флора мен фаунаға орасан зиян тигізеді. Бірақ ел билігі бұл судың арнайы тазартудан өткенін және ешкімге де қауіпті еместігін алға тартып отыр. Естеріңізге сала кетейік, радиоактивті су осы бейсенбіде тынық мұхитына төгіле бастады. Бұл іс шамамен 30 жыл уақыт алады.